Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бүгін мен, Бегарес. Бүгінгі видеода, достар, біз осы ВЖВ ойнайтын боламыз. Иә, достар, біз баяғы ойнадық қой, енді біз сол ойынды жалғастыратын боламыз. Давайте, лайктарыңызды басып, комменттеріңізді ұмытпаңыздар. Мен біз кеше, біз, достар, мен ана жақта ауыл тапқан болатынмын. Ана мен ана жақта ауыл бар, біз сол жаққа барып, выживать етіп жүрсем болады. Мен, мысалы, енді жалғыз емеспін, ана жаққа да барсам болады екен. Сондықтан да біз не істемей ақ қояйық. Так, бізде, достар, короче, ауылда мен заттарды алып кеттім, сондықтан. Е, қалайсың, көрші? Е, қалайсың, житель? Ей, қалайсың, кей? Қалайсың, Бекарыс? Ей, сол жақсы. Че там, е, не болды? Е, мына алып тастаған, ренжімеңдерші ма. Ей, ордаға әкеп қоя деген қайда деп өтірік айтасың маған. Ой, алып келемін ғой, уайымдамашы. Алып келем, алып кел дес, алып келем деп өтірік айта берме. Иә, все, все, давай, давай. Давай. Фух, достар, бұл жерде басым бәле қалды ғой. Ой, давай демей. Так, біз, достар, енді ауылда өмір сүре берейік. Менде бұл жақта, достар, о, кітаптар бар екен. Кітаптарды алсам болады екен. Және де көтім айырмайтын. Ладно, ол бәрібір, амал жоқ. Кітаптарды, достар, алып кетейік, өйткені кітаптар маған керек болып тұр слишком. Достар, өте қызық. Ойбай, ё-моё, заттар менде толып тұр ғой. Мынақты мына жаққа қоя саламын. Ё-моё, достар, кім айтты маған, достар, ағаш кім айтты, достар, маған? Так, ала сал, тез, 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 тез. Так, все, енді уақытша ала тұрайық. Ей, не істеп жатсың? Ей, житель, не аласың? Зачем адам шошты? Жақсы, достар, мен о, е, мына жинасаңдаршы, мынаның бәрі өсіп қалыпты, не қара алмайсыңдар? Мә, шайын азайтып, мен жинағым келеді келе сала. Так, біз, достар, енді амал жоқ, жинайық енді. Так, амал жоқ, енді амал жоқтан ала берейік, өзіме керек болып. Так, мына суды, короче, мына жаққа қоя салшы. Что, мына жаққа қоя сал, мына жаққа қоя салайық пока что, достар. Ал мен мына қойып, достар, жаймен жаймен ала берейік. Так, менде пшеница бар, керемет. Так, бізге еще, ё-моё, достар, ладно, жарайды, хотя бы бізге біз мына жаққа да бір өзіме қоя салшы. Вот. Қоядай болса да. Так, біз енді, достар, мынада ала берейік, иә. Бізге сәбіздер өте қажет, оларды пісіріп, ой, пісіріп, зат қылып, короче, жасау просто. Так, ойбай, қалып кетті ғой, кешіріңіздер. Мен, короче, достар, так, ведро алып алайыншы. А, мен кеттім, достар, енді өзім үйіме барып, не бір не істеп қайтайын. Короче, достар, бұл қарапайым, қарапайым өмір. Сондықтан да мен өкінбеймін. Так, алып кет. Так, ладно, хотя бы бір затты алып кете емес. Так, мынаны қоя саламыз. Так, біз енді, достар, енді одан шөптің бәрі қалайша чуть-чуть өсіп отыр. Енді әбден өсе берсін, сол пшеница айналсын, мә, кеп керемет, мынаның да күшті. А мен сол үйіме барып қайтайын, үйге барып білмеймін, сол бірдеңе істеп қайтармын. Ана есімдеп тастағанмын ғой, еба. Е, қайтар, е, заттарды қайтар. Ей, иә, қайтарамын, қайтарамын. Енді, енді, дос, енді қарным ішеді бұлар. Так. Так, біз, достар, пока что ресурстарды жинай берейік. Так, біз, достар, ой, достар, давайте біз мал давайте, достар, бұл видеоның аты, короче, достар, былай болсын: не мал бағу деген. Короче, достар, бұл жаққа мен қазір күте тұрамын. Мен қазір, достар, қойға күте тұр деп айтып тұрайын. Пока что мен, достар, мен еще, ойбай, мен жаққа не қойып тастадым вообще? Тупой. Так, біз, достар, пока что заборларды істей берейік. Заборчик. Заборлар, заборлар. Бізге пока что, достар, так. Үш ақ забор. Ой, қасқыр. Оны біреу қалып қойыпты ғой, қасқыр. Басқа ағаштарды, так, асықпайықшы. Так, біз, достар, пока что біз ана жаққа барып, ағаштардың бәрін ала тұрамыз. Пока что қолыма заттасам, жүріп келмеңдер. Библиотекаға. Ойбай, алдым ба мен? Алыппын. Жарайды. Енді, достар, біз, короче, бір верстагымызды алып алдық. Короче, достар, оның шөптер өсіп жатыр, заттар өсіп жатыр. Ё-моё, достар, мен біраз Майнкрафт түсіретін боламын. Так, ештеңе жоқ, иә. Ё-моё. Так, бізге заборға жетпей ма, не? О, қасқа. Екі палка керек. Окей. Так, екеу алып. Бізге, достар, міндетті түрде керек та. Міндетті түрде керек бізге, достар. Міндетті түрде. Так, бізге палка, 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 палка. Ох, ё-моё. О, 15. Короче, достар, біз мына жаққа жететін шығар деп тұрмын да. Короче, мына жаққа қойып қояйық. Заттарды ұрламайтын, ұрламайды ғой. Мына жаққа қоя салайық. Эми. Короче, достар, экономдаймыз кішкене. Ё-моё, бірақ білмеймін, достар, эконом бола ма, не бола ма, зат бола ма, білмеймін. Пока что жетпейді. Ладно, хотя бы бізде не бар? Ағаш. Бір палка. 17, окей. Біз, достар, пока что мал шаруашылығымен аха ала берейік. Иә? Біз, достар, тағы да бір заборлар жасаймыз, сондықтан да өкінбейміз. Өкінбейміз, достар, өкінбейміз. Істегенде. Так. Мен, достар, пока что екінші часть, тағы да, достар, үшінші частьін түсіретін боламын. Так. Так, енді біз аш, аш, ес, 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 ес. Кішкене қозы. Бізге қозы болмайды. Так, енді мына шеттерді жауып, достар, біз істегенімізді айтайын. Ойбай, мына жаққа кіретін боламыз. Хотя бы мына шеттерін жауып қояйыншы. Ладно, қойсын жетпесе. Жақсы. Біз, достар, енді осылай жаптық. Енді біз, достар, малдарды шақыра берейік. Малдарды, кешіріңіздер, енді қатты айтып. Енді жануарлар ғой. Ә, сиырлар деген, қой мен сиырларды алып. Мысалы, қой мен сиырларды екінші жасын түсіретін шығармын. Білмеймін, ол дамиды шығармын. Қайдан білесіздер? Так, біз 20-сын алдық. Енді біз ана жаққа барып, достар, білесіздер не істейтінімді. Так, үшеу боламыз. Так, бізге қозы тағы да жеті. Ё-моё, достар, мен құрта береді екенмін. Не деген құртпайтын адаммын. Ол дубовые ворота. Бізге ворота қажет, бізге ворота өте маңызды. Сондықтан да ашып берейік. Вот так вот. Так, сиырлар. Бергеннер енді. Достар, бізге сиыр енді сыймайтын шығар, иә. Мә. Қойлар, кіріңдер ал. Кір, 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 кір. Так. Әйтеуір сендерге тамақтарды берейін. Все, болды. Енді ешқайға шықпаңдар, иә ма? Все, достар, жизнь ала берсін. В общем, достар, біз сиырмен енді қойды асырайтын боламыз. Осындай видео шықты. Бізге осындай видео, білмеймін, достар, қызық па, қызық емес па, білмеймін. Так, енді біз мына жақты жаба берейік. Мына жаққа кіретін алатын шығар енді. Мына шеттерін жабу керек. Бізге біреу, екеу, үшеу. Мына жаққа қойып қойдым. Үш. 18, достар, 18 керек. Өзіңіздер қатты не істеп кетсем, қатты болып қалсам, кешіріңіздер. Біз, достар, пока что 11 минут болып жатыр, иә, 13 или 14 минут аяқтармыз. Так, енді біз, достар, мына жақтан істейтін шығармыз. Так, енді мынаның бәрін алып алайық. Давай, алып ал. Біз, достар, пока что заттардың бәрін дамып дамып, так, уже так. Тут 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 тут. Тун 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 тун. Тун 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 тун. Так, 5. И вот все будет рисовать, пофигу. Так. Так, жетсе ғой, жетсе ғой деп тілейікші. Ойбай, жетпейді екен ой, ё-моё. Не деген зат, не деген адам. Не деген мергенмін, достар. Не деген мергенмін дейсің. Все, болды. Так, бізге просто кішкене бір уақыт болу үшін тез, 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 тез. Так, дубовые ворота. Давайте, достар, бүгінгі видеоны аяқтайық. Егер де видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ал сіздермен болған мен, сол баяғы Бекарыс. Ал уақытыңа, давайте.